Әлемдік дағдарыс қарапайым қазақстандықтардың әлеуметтік әлеуетін әлсіретпейді. Солтүстік Қазақстан облысына барған үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев осылай деді. Ол осындағы ауыр машина жасау зауытының тыныс-тіршілігімен танысып, жергілікті кәсіпорын басшыларымен кеңес өткізді. Жиын барысында тараптар жұмыс орындарын қысқартпау, өндіріс көлемін арттыру және отандық өнімге басымдық беру жөнінде келісім жасасты. Бұл Петропавлдағы ауыр машина жасау зауыты. Өндіріс ошағы өткен жылы индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша электр станцияларына қажет мембрандық қабаттар жасай бастады. Жоба құны 600 миллион теңге. Кәсіпорын жыл басынан 300 миллион теңгенің өнімін шығарып үлгерді. Бұл Қазақстандағы мембрандық қабаттар шығаратын жалғыз кәсіпорын. Бұған дейін оның жартылай дайын сатып алып өңдейтін біз енді өзіміз жасай бастадық. Айта кетейік, өнімнің 90% отандық үлес. Бүгінде зауытта мыңнан аса адам еңбек етеді. Вице-премьер Бердібек Сапарбаев жұмысшылармен тілдесіп өндіріс алаңдарын аралады. Бұдан кейін жергілікті кәсіпорын басшыларымен кездесіп, әлемдік дағдарыстан шығу жолын жіпке тізді. Өзінің жолдауында мемлекет басшысы экономиканы дамуын қамтамасыз ету, өзіміздің тауар өндірушілерді қолдау үшін мемлекеттік қордан тағы да 1 триллион теңге қаржы бөлінді. Ол енді негізінен жаңа айтылған инфрақұрылымдарды жүзеге асыру үшін, жаңадан жұмыс орындарын ашу үшін жаратылады. Берілген қаржылар тиімді пайдаланатын болса, ең кем дегенде 400 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары пайдалану керек. Солтүстік Қазақстанда өндіріс қарқыны бәсеңдеген емес. Мәселен, өткен жылы өңір өнеркәсібі 160 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Алайда аймақта түрлі себеппен 14 кәсіпорын тоқтап тұр. Шенеуніктердің айтуынша, олар осы жылдан қалмай қайта жанданбақ. Ал кеңейтілген кеңесте билік өкілдері мен кәсіпкерлер жалпы құны 14 миллиард теңге болатын келісімге қол қойды. Мы надеемся в конце этого года. Біз осы жылы солтүстік Қазақстанда биоэтанол өндірісін жандандыруды жоспарлап отырмыз. Өнім мұнай өңдеу зауыттарына қажет. Жобаның бастапқы құны 50 миллион доллар. Қалай дегенде де солтүстік Қазақстан аграрлы аймақ. Жиын барысында Бердібек Сапарбаев мал шаруашылығын дамыту керектігін тілге тиек етті. Бұл ауыл тұрғындарын жыл бойына жұмыспен қамтуға мүмкіндік бермек. Бұған мемлекеттің қолдауы да аз емес. Мәселен, өткен жылы жергілікті шаруалар 17 миллиард теңгеге жуық субсидия алған. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Дмитрий Рура және Вадим Питков, солтүстік Қазақстан.